Армысыздар, ардақты ағайын, Жетісу арнасында жаңалықтар студияда Асыл Махметов. Алдымен аңдатпа. Талдықорғанда мамыр айында тұрғын үйлердің алғашқы легі пайдалануға берілмек. Бүгін Алматы облысының әкімінің орынбасары құрылыс жұмыстарымен танысып қайтты. Сайлау науқанын ойдағыдай өткізу маңызды әрі жауапты жұмыс. Ұйымдастыру шараларда жоғары деңгейде болу керек деді Әсет Жұмаділов. Қозы-көрпеш Баян Сұлу қойылымының жаңа нұсқасы көрерменге жол тартты. Тұсаукесер Ақсу ауданының Жансүгір ауылында өтті. Енді осы және өзге де жаңалықтар толығырақ. Құрылыс индустриясын көтеру, ауыл шаруашылығында қайта өңдеу саласына басымдық беру, туризмді дамыту. Осы мәселелер бүгін Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы төралқа төрағасы Тимур Құлыбаевтың қатысуымен өткен жиында талқыланды. Кәсіпкерлер бас қосқан кеңеске Алматы облысының әкімі Амандық Баталов та қатысып, жиналғандарды осы саладағы мақсат міндеттерден хабардар етті. Кәсіпкерлікті қалай көтеруге болады? Бизнесті одан әрі жылжытуға кедергі келтіретін жайттар бар ма? Бар болса, оны шешу жолдары қандай? Ал іс бастаймын дегендер мемлекеттің көмегін қаншалықты өз деңгейінде пайдаланып отыр? Ұлттық кәсіпкерлер палатасының төралқа төрағасы бастаған жұмыс тобы осы мәселелерге баса назар аударды. Алматы облысының барлық саладан потенциалы жоғары. Еуразиялық экономикалық одақ аясында және бүгін дүниежүзілік сауда ұйымына кіру қарсаңында қай саладан болсын. Мәселен, ол ауыл шаруашылығында қайта өңдеу, құрылыста және де өзге салаларда отандық өндірушілерді қолдау керек. Туризм және бар. Біз кәсіпкерлердің ұсыныс пікірлерін жоғарыға жеткізуге дайынбыз. Сіздердің облыста бизнесті дамытуға қатысты бір серпінді жоба бастасақ деген жоспарымыз бар. Алматы облысында 5 индустриялық аймақ бар. Талдықорғандағы аймақтың инфрақұрылымына жергілікті бюджеттен 1 миллиард теңге қаражат бөлінді. Республикадан да қаржыландыру жағы қарастырылып жатыр. Онда өндіріс орындарын ашуға бар мүмкіндік жасалады. 2015-2019 жылдарға арналған индустриялық инновациялық даму бағдарламасының алғашқы кезеңінде облыста 804 миллиард теңгеге 6 жоба жүзеге асырылмақ. Онда 2000 жұмыс орнын ашу көзделген. Ірі жобалармен қатар орта және шағын бизнес дамытуға қатысты да нақты жоспарлар бар. Кәсіпкерлердің өтініші бойынша аудандардан біртіндеп кәсіпкерлікті қолдау орталықтарын ашып жатырмыз. Нәтижесі жаман емес. Республикада біз бұл шаруаны алғашқылардың қатарында бастадық. Оңтүстік Қазақстан, Қызылорда облыстарында бұл істі бастап жатыр деп естідік. Әрине, біздің облыс тұрғындарының дені ауыл шаруашылығымен айналысады. Сондықтан несиенің жалпы қолдау жағынан бұл сала кенде қалып жатқан жоқ. Жалпы кәсіпкерлікті дамытуға барынша күш жұмсаймыз деп айтқым келеді. Қатысқан бизнес иелері өз ойларын ашық білдірді. Ауыл шаруашылығын көтеру үшін фермерлер мектебін ашу, жұмысшы кадрларды дайындау, кәсіпорындарды кеңейту үшін төменгі пайызбен несие берілсе дейді олар. Көп мәселелер қозғалды. Кәсіпкерлер палатасы қазір бізге қол ұшын жақсы беріп жатыр. Самұрық-Қазына акционерлік қоғамы мен даму қоры мен тығыз байланыста жұмыс істейді. Кеңес алуда, бизнес жоба жасауда, заңдық тұрғыдан көмектері көп. Міне палатаның төралқа төрағасы өзі келіп мән-жаймен қанығып жатыр. Біраз пікірлерімізді айттық. Сондай-ақ Алматы облыстық кәсіпкерлер палатасының жанынан өңірлік іскер әйелдер кеңесі құрылды. Кеңес бизнесте жүрген 181 мыңнан астам нәзік жанның ісінің алға басуына және бизнеске келем дейтін әйелдерге өз көмегін ұсынбақ. Қарлығаш Қайыпбекова, Жасұлан Шынкенже, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда мамыр айында тұрғын үйлердің алғашқы легі пайдалануға берілмек. Бүгін Алматы облысы әкімінің орынбасары Ғалымжан Әбдірайымов бастаған топ құрылыс жұмыстарымен танысып қайтты. Талдықорған қаласының шығыс шағын ауданында 60 пәтерлі екі үйдің құрылысы жүріп жатыр. Маусым айында бірі дәрігерлерге, екіншісі жетімдерге беріледі деп жоспарлануда. Бірақ құрылыс қарқыны бәсеңдеу. Сапасы да мәз емес. Облыс әкімінің орынбасары кемшіліктерге байланысты нақты ескертулер жасады. Почему трапеция? Сколько должно быть тогда? Надо Я только зашел, увидел первый легион. Я поэтому тебя спрашиваю. Меня кирген мусульманин сказал.
Бекжан құрылыс серіктестігі салып жатқан үйдің қабырғаларда толықтай қаланып бітпеген нысанды 3 айдың ішінде қолданысқа беру шарт. Алайда мынадай жұмыспен діттеген уақытта құрылыс аяқталмауы мүмкін. Сондықтан жұмыс күшін көбейтіп, күшейтілген режимге көшу керек. 2 ай артта келе жатырсыз. Білеміз, аға. Мына объектіні бірге басталған, 1 ай артта келе, сіз 2 ай артта келе жатырсыз. Сондықтан адамдарыңыз қосып ускорять етпесеңіздер болмайды бұл жерде. Қосамыз адам. Аха. 40 адамдай келеді. Жүзде 40 адамнан кем жұмыс істеуге болмайды. Иә. Жұмыс тобының құрылыс барысымен танысқан екінші нысаны 7-ші шағын аудандағы 12 қабатты екі үйдің құрылысы. 64 пәтерлі жас отбасыларға арналған үйлердің құрылысы қарқынды. Нысанның 75% дайындығы бар. Бұл екі үйді Ауа Астана құрылыс деген компания салып жатыр. Мамыр айында бұл екі нысан аяқталады. 6-шы және 7-ші шағын аудандарда жаңадан 3 несиелік 4 коммуналдық үйдің құрылысы басталды. Көп қабатты үйлер тамыз айында пайдалануға берілмек. Кестеден кешігіп құрылысты сапасыз жүргізген мердігерлер әкімдіктің қатаң қадағалауына алынды. Мамандардың айтуынша, кемшіліктер дер кезінде түзелмесе, мердігер заң алдында жауап беретін болады. Самал Қабышева, Тимур Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Еліміз бойынша Алматы облысы жер көлемі жағынан 5-ші орында, оның 8 миллион гектардан астамы ауыл шаруашылығына тиесілі. Бірақ осы кең байтақ жеріміз тиімді игерілмей отыр. Талғар, Қарасай, Іле және Алакөл аудандарында жерді мақсатсыз пайдалану фактілері жиі орын алуда. Мәселен, Алакөл көлінің жағалауы туризмді дамытуға қолайлы аймақ. Алайда көл жағалауындағы жер телімдерінің басым бөлігі жекешелікке өтіп кеткен. Бүгін Алматы облысы әкімдігінде өткен жер мәселесіне байланысты жиында осындай олқылықтардың алдын алу мәселесі қаралды. Алматы облысы әкімінің орынбасары Серікжан Бескемпіровтің төрағалығымен өткен басқосуда аудан қалалардан келген жер қатынастары бөлімдерінің басшылары атқарып жатқан жұмыстарына есеп берді. Жалпы 2014 жылғы тексеріс кезінде 230 мыңнан астам гектар жер игерілмей жатқандығы анықталды. Елбасы тапсырмасына сәйкес жер телімдерін мақсатты пайдалану жолында Алматы облысында 2015 жылдан бастап жаңа басқарма құрылды. Жердің пайдалануы мен қорғалуын бақылау басқармасы болашақта игерілмей жатқан жерлерді мемлекет меншігіне қайтаратын болады. 2015 жылдың 15 қаңтарындағы облыс Алматы облысының әкімінің қаулысы нөмірі 23 қаулысымен Алматы облысының жердің пайдалану мен қорғалуын басқармасы құрылды. Бұл басқарма бұл жердің пайдалану мен қорғалуын мемлекет бақылауды жүргізеді. Онымен қатар бұл да жаңа 5 тағы да қосымша 5 құзыреті бар. Ол жердің нысаналы мақсатында пайдалану бойынша міндетті нұсқамалар беру, әкімшілік істі қарастыру, нұсқамалар орындалмаған жағдайда сотқа талап арыз беру және жердің пайдаланылмаған және Қазақстан Республикасы заңнамасы бұзушылығы анықталған жерлерді анықтап, оларды мемлекетке қайтару және салынып жатқан құрылыстар жер учаскелері бойынша заңсыз болып жатса, оларды тоқтата тұру жатады. Жеңістің 70 жылдығын асыға күтіп жүрген ардагерлердің бірі Николай Межинский. 90-да еңсерген қарт майдангер Алакөл ауданының тумасы бүгінде Талдықорған қаласында тұрып жатыр. Екі қыз бір ұл тәрбиелеп өсірген қария бүгінде 5 немере 5 шөбере сүйіп отыр. Николай Межинский 1943 жылы 18 жасында кеңес әскерінің қатарына шақыртылады. Украина ұрыстарына қатысып, 5-ші механикаландырылған кавалерия полкының құрамында болды. Солтүсі Кавказда борышын өтеді. Сол жылдардан естелік суреттер ғана қалған. Ең бастысы соғыс қайтып келмесін. Бейбіт заманда өмір сүріп жатқан ұрпақ бақытты, тыныштық болсын. Соғыстан кейін Николай Межинский отан шекарасын ұшқыш ретінде қорғады. Денсаулық жағдайына байланысты әскерден 1953 жылы қайтады. Қарияның кеудесіне таққан ордендері ерен еңбегінің жемісі, құрмет белгісі ордені, Ұлы Отан соғысының медалі және Қазақ СССР-нің құрметті ұстаз атағы бар. Жоғары білімі бар маман соғыс жылдарынан кейін 30 жылдан астам математика пәнінен сабақ береді. Мектеп директоры қызметін де атқарды. Ұлағатты ұстаз өз балаларына да саналы тәрбие беріп, сапалы ұрпақ өсірген. Соғыста болған адамдар нағыз өмірді көрген. Әкем бізді әрдайым қадағалап отыратын. Ең бастысы жауапкершілікке, еңбекқорлыққа, адамгершілікке баулыда. Соның арқасында дұрыс бағыт алып, өмірден өз орнымызды таптық.
Соғыстын аяқталғанына 70 жыл толса да, салған жарасы әлі күнге дейін жүрексіз атады. Сұрапыл соғыс есесін жібермеді. Қарияның денсаулығы мәз емес. 2 жылдан бері қоларбаға танылды. Жеңіс көз жасы араласқан қуаныш мерекесі. Осы мерейтойға аман-есен жетіп, ұрпағыммен бірге тойласам деп армандайды ардагер. Самал Ашырбекова, Айбек Ақшолақов, Жетісу телеарнасы. Сайлау науқанын ойдағыдай өткізу маңызды әрі жауапты жұмыс. Ұйымдастыру шаралары да жоғары деңгейде болу керек дейді. Қаламыздағы нөмірі 856 сайлау учаскесінің комиссия төрағасы Әсет Жұмаділов. Ол еліміз тәуелсіздік алғаннан бергі барлық сайлау жұмыстарына белсенді араласып келеді. Әсет Жұмаділов Талдықорған гуманитарлық техникалық колледжінің директоры әрі номері 856 сайлау учаскесінің комиссия төрағасы. Өзіне жүктелген міндетті барынша жауапкершілікпен орындауға тырысады. Айтуынша сайлау науқанының жұмыстары аса бір мұқияттылықты, жан-жақтылықты қажет етеді. 17 жыл сайлау учаскесінің төрағасы болып жұмыс істеп, жаңдай халыққа қызмет көрсетіп келе жатырмын. Енді биылғы сайлау науқаны өте жауапты. Бүгінгі күні біз дұрыс таңдау жасауымыз керек. Біз сайлау учаскесінің қызметкерлері, мүшелері сол сайлаушыларға барлық мүмкіндік туғызып, сайлау науқанын дұрыс деңгейде ұйымдастыруымыз қажет. Жалпы номер 856 сайлау учаскесіне тіркелген 2300 адам бар. Олардың барлығы дауыс беруге келет деп болжанған. Мәселен, осыған дейінгі президент сайлауына жақын маңдағы халықтың 99% қатысқан. Қазірден бастап қажетті құжаттар дайындалуда. Үйден дауыс беретіндердің де тізімі жасалып жатыр. Тізімдерді 11 сәуірден бастап болады бізде. Мен жаңағы шақыру билеттерін таратамыз. Соның көрін жауап кешілік бұл. Сайлауға жаңағы сайлаушылардың барлығы келген келсін деп ойлаймыз. Бұл сайлау жұмыстарын жауап кешілігі мол. Сондықтан біз жоғар деңгейді алып шығуға тырысамыз. Әсет Қазиұлы білікті де білімді маман, Талдықорған педагогикалық институтын тәмамдаған. Қазіргі гуманитарлық техникалық колледжінде қатардағы мұғалім, кейіннен 17 жыл бойы директордың орынбасары қызметін атқарды. Соңғы 2 жылда колледж басшылығында. Ұйымдастырушылық қабілеті зор. Биылғы сайлауды да есте қаларлықтай өткізуге атсалыспақ. Сайлаушыларды келу үшін, қызықтыру үшін сауда ұйымдастырамыз, концерттік бағдарламалар ұйымдастырамыз. Және білесіздер, жаңағындай сайлау науқанына бірінші рет қатысып атқан сайлаушылар да болады. Солардың естерінде қалу үшін жаңағындай түрлі сыйлықтар беріп, марапаттап, салтанатты түрде ол кісілерді қабылдап, ең бірінші болып жаңағындай жібереміз сайлау науқанына. Жалпы Талдықорған бойынша 45 сайлау учаскесі белгіленген. Дауыс беруші халық саны 85 мың шамасында. Әрбір учаске сайлау күні жұртшылыққа мерекелік көңіл күй сыйламақ. Думан Алтынбекұлы, Айбек Ақшолақов, Жетісу телеарнасы. 2014 жылы Алматы облысында 17256 адам некеге тұрған, ал 5072 адам ажырасқан. Аталған проблема бүгін Алматы облыстық Нұр Отан партиясы «Бақытты отбасы» жобасы аясында өткізілген семинар-тренингте талқыланды. Шараға партияның сайлауалды тұғырнамасының әйелдерді қолдау бағыты бойынша сараптама тобы өкілдері қатысты. Топ жетекшісі Төлеу Сарпеков өңірде әйелдер ісі және отбасы демографиялық саясат аясында атқарылып жатқан істерді баяндады. Басқосуда үш буын өкілдері отбасылық салт-дәстүр, өркениет заманындағы жанұя рөлі, неке және отбасы туралы заң талаптары турасында ойларын ортаға салды. Семинар барысында жастардың үйлесімді отбасын құруына психологиялық даярлық тақырыбында тағылымды тренинг ұйымдастырылды. Күнделікті отбасылық өмірде кездесетін күрделі жайттары бойынша мамандар кеңесі берілді. Соңында шара тыңдаушыларына тегіс арнайы сертификаттар табыс етілді. Әйелдер қолдау сараптамалық топ құрылып, сол белсенді жұмыс істеп жатқаны, осы әйелдердің мәселелерін шешіп, оларға көмек көрсету өте жақсы деп ойлаймын. Тренинг өте тартысты өтті. Атап етейін дегенім, осы біздің қатысқан аналардан ұсыныс болып жатыр. Осындай тренингтерді облыс деңгейінде өткізсек. Нұр Отан партиясының өкілдері жаңағы айтқан ұсынысты қабылдады. Ары қарай уақытта осындай семинарды бірігіп өткіземіз деп ойлаймыз. Түркия сириялық босқындарға жұмсалған қаражатқа алаңдаулы. Ал Иранның ядролық бағдарламасы бойынша жүргізілген келіссөз қорытындыланды. Кезек шетел жаңалықтарында.
Бүгүн Иранның ядролык багдарламасы боюнча нүкте коюлатын күн. Сол себепте Швейцарияда түнү бою осы маселеге байланысты келиссөздөр жүргүзүлдү. Ресмий Тегеран менен 66-лык 31-ші наурызда ортак шешимге келу керек болатын. Лазана қаласында өтүп жаткан кездесуунун кортундулары бүгүн жарыялануу тийиз. Азырге талкууга байланысты ешкандай маалымат айтылмады. Өйткени халкаралык мамандар маңызды шарага байланысты кандайда бир арандатуушулуктун туундауына жол бергиси келмейтинин жеткизди. Түркия сириялык боскундарга 5,5 миллиард АКШ долларын жумсады. Олардын көбү чекара аймагында бой көтөргөн 9 лагерде туруп жатыр. Бул тууралуу Түркия президенти Тайип Эрдоган маалым этти. Азыр Европада сириялык боскундардын жалпы саны 200 миңди маңайласа, бир гана Түркияда олардын карасы 10 эсе артык. Бүгүндө бийлик осы 2 миллион халкты асырауга мажбур. Мемлекеттик казынадан али тагы канча каражат жумсалатыны белгисиз. Бул жагдай жергиликтүү түрктерди де катталандатат. Тайландта Ханшайым Махачакри туган күнүн курметине түрмөдө жазасын өтөп жаткандар жаппай босотулатын болду. Ханшайымдын 60 жашка толууна орай сотталган 35 000 ел азаматы бостандыкка жиберилди. Ал өлүм жазасына кесилгендер кеширилип, 50 жыл абактыда устау өкүмү тагайындалды. Типти өздөрүн тартипте устап жаткан жагдайда олардын жазасын өтүү мерзимин кыскаруу мүмкүн. Solar Impulse 2 ұшағы бүгін Қытайдың Чунцин қаласында қонды. Ол кезекті сапарын Мандалай Мьянмаға жол тартқан болатын. Еске сала кетейік, бұл ұшақтың ерекшелігі күн энергиясымен ұшат. Біріккен Араб Әмірліктері әлемдік рекорд орнату үшін осындай ұшақпен жерді айналуды мақсат еткен болатын. Ол Мьянмадан Қытайға 300 шақырым жерді 20 сағатта жеткен. Айта кетейік, оның соңғы аялдамасы Абу-Дабиде болмақ. Бұл сапар 5 айға созылмақ. Топтаманы дайындаған Мадина Берікқызы, Жетісу телеарнасы. Көксу өзені жағалауында көктемгі су тасқынының алдын алу жұмыстарын жүргізуге 30 миллион теңге қажет. Төтенше жағдайлар қызметі қажетті сома бөлінсе, тиісті жұмыстарды бастаймыз деп отыр. Балтықпей Мұқыры Мұсабек бағытындағы тасжол бойында асфальты мұқалған мұндай жерлер баршылық. Көктемгі көп судың салдары, қарери бастағаннан ақ сақтық шаралары қолға алынғандығын айтса да жеткіліксіз болып тұр. Су бұрар арыға тыздар арнасын тазаламай, қауіпті толық сейілту мүмкін емес. Алғашқы қар суында өткізу мүмкіндігі төмен екендігін көрсетіпті. Көксу ауданы аумағында 7 отводной канал орналасқан. Сол 7 каналдың 7 канал СССР кезінен, Совет үкіметі кезінен тазалмаған болатын. Қазір сол жұмысты біз қазір қолға алып отырық. Жаңа проектно-сметалық документация бойынша проектно-сметалық құжаттамасы жасалып, облыстық бюджеттен ақша сұралған болатын. Ақша бергеннен кейін осы жұмысты біз жасайын деп отырмыз. Көксу өзені аудандағы округке қарасты үш ауылдың дәл жанынан ағып өтеді. Бойында 8 қауіпті жер бар. Өткен жылы облыс бюджетінен 294 миллион теңге бөлініп, 12 шақырым жағалау нығайтылған болатын. Нәтижесінде биыл дәл сол тұстағы елді мекендерге еш қауіп жоқ дейді мамандар. 22 дана шпор қарастырылған. Шпор дегеніміз ана ағып отқан суды кішкене жағалаудан ары қарай алып кетіп, жуып кетуге қауіпін кішкене төмендетеді. Одан кейін аса қауіпті тұрған орындарында бетондық күшейту жұмыстары қарастырылған. Жалпы 810 метр бетондық күшейту жұмыстары қарастырылған. Оны 500 метр бірінші участкіге жібердік та, қалған 200 метрін, 300 метрін осы біз тұрған маңайда 4-ші участок деп айтады осыны. Осы жерге қарастырдық. Бүгінгі күнге жұмыс атқарылды. Жақсы сөз жарым ырыс. Биыл мамандар қыста қараз болғандығын айтады. Тиісінше барылғал жерге тез сіңіп кетуі тиіс. Десе дағы қауіпсіздік шараларын толық қабылдау шарт. Сақтанғанды сақтайды. Гүлназ Мұстапова, Гүлжанат Мақұлжанова, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Зағиптар қоғамы Талдықорған қаласындағы Меруерт мейрамханасында Наурыз мерекесін атап өтті. Мүмкіндігі шектеулі жандардың той тойлап, кең дастархан жайуына кәсіпкерлер демеушілік жасап отыр. 7-ші жыл қатарынан ұйымдастырылып отырған мерекелік жиынға қалалық, облыстық әкімдік басқарма өкілдері, қоғамдық ұйым төрағалары қатысты. Дәстүрге айналған шара қонақтарын ұлыс мерекесімен құттықтады. Шараға 200-ден астам адам келді. Жанарында кемістігі бар жандардың мұндай шарада белсенділіктері жоғары. Өнерден құралақан еместіктерін байқатты. Өздері концерттік бағдарлама ұйымдастырып, ән салып, жиылғандарға мерекелік көңіл күй сыйлады. Жалпы бүгінде қала бойынша 300-ге жуық нашар көретін және зағип жан бар. Жыл сайын
осындай Наурызды өткізіп жатамыз. Жанағы өзімізді көтеріп алатын спонсорларымыз бар. Сол кісілер бір жағынан көмектесіп атыр. Біріншіден Алланың арқасы, екіншіден сол спонсорларымыздың арқасы деп ойлаймын. Осындай ұйымдастыру жасаған кезде ол кісілер қуанып қалады, көңілдері көтеріліп дегенде. Қандай осы біздің қайырымдылық бізге жасап атқан адамдарға рахметтерін айтып жатады. Енді мен өзіміздің мына қайырымдылық жасап атқан спонсорларымызға үлкен алғысымды айтып отыра, көп-көп рахметімді айтып отыра, жыл сайын бізді осылай көтеріп алады. Сол кісілерге көп-көп рахметімді айтамын. Қозы көрпеш Баян Сұлу қойылымының жаңа нұсқасы көрерменге жол тартты. Тұсаукесер Ақсу ауданының Жансүгір ауылында өтті. Шараға шығарма авторы ақын Қазақстанның құрметті журналисі Әміре Әрін қатысты. Тілшіміз толығырақ тарқатады. Қозы көрпеш Баян Сұлу спектаклі бақытқа ұмтылған қос ғашықтың махаббат жолындағы тартысқа толы тағдырын бейнелейді. Көрермен назарына ұсынылған бұл жаңа нұсқаның ерекшелігі қарапайым қара өлеңмен өрнектелген. Көрермендер қатарында ақын мен актерлер де бар. Олар автор ұсынған спектакльдің тілі халықтың қабылдауына жеңіл, сондай-ақ болашақ жастарға беретін тәрбиелік маңызы зор екенін айтады. Атап өтетін жағдай бұл шығарманың тілі. Ақ өлеңмен жазылған соны халық театрының әртістерінің, кәсіби әртістердің деңгейінде орындап шығуы ол бізді қуантады. Сондықтан да мен Ақсу жұртшылығын, театрының осындай жақсы өнер көрсетуімен құттықтағым келеді. Пьесаның жалпы ажары тіл ғой. Осы қозы көрпеш Баян Сұлу пьесасында автор өлеңмен өрнектеп шыққан әрбір кейіпкердің сөзін. Мен енді ақын ретінде бағалап отырдым. Әрбір сөзінде салмақ бар. Сонан кейін сол актердің айтуына, көрерменнің қабылдауына жеңіл. Кәдімгі үлкені бұл тарихи дүниені елдің барлығы да біледі, бірақ автор өзіндік шешім табуымен ерекшеленген. Сертке берік екі жастың арасындағы ғашықтық жырларын шертер қозы көрпеш Баян Сұлу қойылымы өнер мен өмір, тәрбие мен тағылым мектебі. Пьеса көрермен көңілінен шықты. Мен өзім ойлаймын, осы біздің жастарға үлкен үлгі өнеге ме деп. Енді өзің оқушыларымызға осы бүгінгі спектакльді көрсететін болса, балаларымыз осыдан өзіне жақсы өнеге алып, болашақта өздерінің үлгісі, символы, махаббаттың символы тек қана қозы көрпеш пен Баян Сұлу екенін, Қыз Жібек пен Төлеген екеніне көздері жетер еді. Яғни шет елдің, бөтен елдің идеалын біз өзіміз идеал санамас едік. Қозы көрпеш Баян Сұлу көргеніме өте ризамын. Жаңағы келешекте сондай жаңағы спектакль көп мол болса екен деп ойлаймын өзім. Шынымен де жүрекке бір қазақ елі туралы, қазақтың махаббаты бар екен, осындай бір Әулие Валентиннан басқа да өзімізде осындай бір махаббат күні бар екен ғой дегендей бір дүние кәдімгідей санадан саңылау тауып кірді. Шүкір, жақсы осындай нәрселер көбейе берсін. Қойылымдағы баян бейнесін 10-шы сынып оқушысы Арай сомдап шықты. Егер қазақтың әр қызы Баян Сұлудан үлгі алса, соған қарап бой түзесе, қоғамдағы бейадап жайттерден тыйылар едік дейді әуесқой артист. Қазақ қыздары Баян Сұлудай инабатты, сыпайы және сезімге берік болса деген ойдамын, ниеттем. Және осы ақпанда тойланатын Әулие Валентин күнін тойлағанша қазағымыздың пәк сезім иесі, пәк махаббат иесі қозы көрпеш пен Баян Сұлу күнін тойласа деп ойлаймын. Және бәріңізді соған шақырамын. Мадина Берікқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы, Ақсу ауданынан. Балпықпей кентінде Көксу аудандық ішкі істер бөлімінің ұйытқы болуымен шағын футболдан жарыс өтті. Оған осы аймақтағы мемлекеттік қызметкерлер, құқық қорғау органдары және өзге де мекемелерден құралған 12 команда қатысты. Бұл спорттық шара жеңістің 70 жылдығымен ішкі істер саласының ардагері Әмірбек Ізбасаровтың жүлдесіне арналды. Әр кездесу тартысты өтті, өйткені бұл турнир Талдықорғанда мамыр айында жалауын көтеретін облыстық біріншілікке іріктеу. Спорттық шарада барлық қарсыласын айқын басымдықпен жеңген аудандық ішкі істер бөлімінің футбол ұжымы жарыс жеңімпазы атанды. Бұл турнирдің ең бірінші мақсаты полиция қызметкерлерінің
арасындағы дене шынықтыру даярлығын арттыру, сонымен қатар ішкі істер органдарының полиция қызметкерлерінің ардагерлерін құрметтеу және жас қызметкерлерді патриоттық сезімге тәрбиелеу. Бокстан Алматы облысының ересектер құрамасы Талдықорғанда оқу-жаттығу жиындарын өткізуде. Жерлестеріміз Шымкент қаласы мен Молдовада өтетін халықаралық турнирге қатыспақ. Олардың негізгі мақсаты командалық есепте топ жару. Алматы облысының құрамасы былтыр Қазақстан бокс федерациясы кубогында қола жүлдегер атанған еді. Биыл да олар үздік өнерімен танылуды мақсат еткен. Кілең спорт шеберлерінен жасақталған жерлестеріміз бабынан таймағандығын дәлелдеуде. Он салмақ дәрежесі бойынша боксшылар сәуір мен мамыр айына жоспарланған халықаралық жарыстарда жүлдегер атануды көздейді. Сондай-ақ Қазақстан халықтары спартакиадасында командалық есепте бірінші орын алу талабы бар. Қарсыластармен өткізу үшін көптеген түрлер бар. Мысалы, көлеңкемен бокстесу, жаңа көз алдыға елестетіп қарсыласты, соған қарсы қарама-қарсы қимылдар жасау, одан бөлек боксерлық қаптарды ұрып, сол кездерде соққыларды нықтап, сол дайындықтар өте көп. Сол барлығы осы оқу-жаттығу жиынында іске асырып жатырмыз. Кенже Аманжоловтың бокспен айналысқанына 10 жылдан асты. Қазір 91 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде өнер көрсетеді. Түрлі деңгейде өткен жарыстарда топ жарып, ысылған жерлесімізге мамандар сенім артып отыр. Өйткені дайындық деңгейі жақсы. Қарма-қарсы не ударлар қойып жатырмыз, ағаймен жақсы дайындап жатырмыз. Ұзын бойлылар көп болады. Өзіме ыңғайсыз соперниктерге негіз оң қайда, сол қайда, алдын қолмен, арт қолмен ұрғанға, соған қарма-қарсы ударларға, соққыларға дайындық үстіндеміз. Физическийді, тактическийді жақсы дайындықтамыз. Жетісулық боксшылардың басты қарсыласы Жамбыл мен Ақмола облысының спортшылары. Сауатты соққы жасап, рингте шапшаң қимылдай білсе, жеңістің ауылы алыс болмас дейді бапкерлер. Жарқын Нұрланұлы, Асхат Мұсабеков, Жетісу телеарнасы. Бүгінге редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмам. Эфирде келесі жүздескенше.